Қайырлы кеш, құрметті ағайындар! Балапан бағасын айтпай кетіппін мен. Балапан 115 рубльдан, 115, питерский генофондтан, Россия, Санкт Петербург қаласынан келеді. Алдында айтып өткендей, 45 мекен, 5 қораз болады ішінде. Міне, таза линия, одан ешқандай күмән болмасын. Бір кейсте 1200 балапан жібереді екен, 1200 балапан. Қазіргі таңда Тараздан екі кісі, Қызылордадан бір кісі заказ берді, ертең ақшасын аударамыз деді. Және Шудан бір кісі и Қордайдан бір кісі. Міне, ол кісілер де жауабын айтамын деді, екі кісі. Әзірге бес кісі. Міне, 2-3 күн, 2-3 суткалық балапандарды жібереді. Қалай келеді, мен сіздерге пойызбен жіберемін, өздеріңіз жолдан күтіп аласыздар, ағайын. Міне, осы мәселе. Енді Атырау, Ақтау, батысты мен айта алмай тұрмын ше, ол жаққа қалай өзі. Мына жақын маңайларды айтып жатырмын да, енді алыс маңайларды білмеймін енді, ол қалай болатынын. Міне, заказ беремін деушілерге айта кететін мәселе тағы да, телефон номерімді айта салайын бірден: 8 707 824 09 24. Осы номерге Ватсапқа шығыңыздар. Міне, заказ беретін болсаңыздар, кемі 50 балапан, 45 мекен, 5 қораз. Міне, бұл завод болғаннан кейін жаңағыдай мекенін, несін, барлығын бірден бөліп жібереді. Міне, мен бізде Қазақстанда бір ақ кісіні таптым, ол Өскеменнен бір Ян деген кісі. Ода балапан 1000 теңге екен, 1000 теңге. Бірақ мен оның қайсысы ерке, жаңағы мекен, қайсысы қораз екенін білмеймін, подряд салып беремін дейді. Оның білмейсіз да, қанша мекен, қанша не шығатынын. Және коробкамен 1000 теңге аламын деді, пойызға апарып сағаныма 2000 теңге аламын деді жаңағы Ян деген кісі. Міне, ол кісі, бірақ ол кісіні мен барып көрген жоқпын, Өскеменге бармадым енді. Ол кісі чистый линия деп жіберді, бірақ сондай екен ол кісінің бағасы. Бірақ мекені мен несін білмеймін, ажыратпаймын дейді, оны мен біле алмаймын дейді. Ал Россиядан мекен мекендей, қоразын қораздай бөліп жібереді. Міне, осы айтайын дегенім сіздерге. Алдында Кучинский бойынша, қандай қасиеттері бойынша айтып кеткем. Сол үшін, ағайындар, осы айтқым келген сіздерге. Заказ беремін десеңіздер, жаңағы мен айтқан номерге хабарласыңыздар. Және осы видеоның описаниясына тоже қалдырамын контактілерімді, байланысқа шықсаңыздар болады. Бір балапан 115 рубльден, тағы айтылып өтейін, 115 рубльден. Ақшаларыңызды жіберген күні жаңағыдай рубльдің курсы бойынша есептеп жіберіңіздер. Петербургтан Шымкентке дейін 3500 теңге, 50 балапанға 3500 теңге қосылады доставкасы. Міне, осы, ағайын. Кучинский мықты генофондтан жақсы балапан алам, алып қалам десеңіздер, өздеріңізге алып қалыңыздар. Балапан марттың соңы, апрельдің басында келеді. Міне, осы уақытқа жаңағыдай заказ сол уақытқа турланып жатыр. Міне, Қазақстанға 10 мың балапан депті, 10 мың балапан. Соның 1200 кейсін мен өзім толтырып жіберсем деп отыр едім. Ішінде менің өзімде партиям болады, заказ. Міне, ал, ағайын, осы айтқым келгені. Тапсырыс берсеңіздер, беріп қалыңыздар. Сау саламатта болыңыздар.